Қытайдың Хубей провинциясында жаңа типті коронавирусты жұқтырғандар саны күрт өсті. Соңғы мәліметтерге сәйкес, COVID-19 вирусын бір тәулікте 14840 адам жұқтырса, 240-тан астамы одан көз жұмған. Осылайша қаза тапқандар саны 1350-ге жетіп, ауруға шалдыққандардың жалпы саны 48200-ден асты. Дәрігерлер бұны диагностикалық әдістің өзгеруімен түсіндіріп отыр. Науқастарға бұрын қойылған диагноздар қайта қарастырылған соң вирусты жұқтырғандар тізімі де өскен. Сонымен қатар 3441 адамның дерттен айығып ауруханадан шыққаны мәлім болды. Коронавирустың өршуіне байланысты кеше Қытайда Формула 1-дің гран-при жарысы кейінге шегеріліп, Испанияда дүниежүзілік мобильді конгресс доғарылды.